Сәлем достар, сендермен бірге Нұр.kz. Және бүгін біз Shadow Fight қалай жазатынын үйрететін боламын. Міне, менің үстімде жазылып жатыр. Қазір оны пауза қоямын. Мінекей, достар, біз қайта оралдық. Үстінде жазылып жатыр. Міне, осы бірінші тұр ғой. Қалай бүгін Shadow Fight жазатынын үйрететін боламын. Shadow Fight 2 взлом басамыз содан. И ей ей ей, ең біріншісін басамыз, короче, ең біріншісін басасыз. Ой, не болып кетті? Міне, міне. Взлом АПК, мынау бірінші тұр ғой, екіншісін басасыздар, мінекей. Содан басасыздар, сосын окей шығады, кейбіреуінде сохранить деп шығады, кейбіреуінде загрузить деп шығады. Загрузить, сохранить, окей дегендерді басасыздар. Ол менікі үстінде жазылып жатыр. Қазір ол менікі 94, короче, жазылып жатырады ғой. 95, 96, 97, 98, 99, короче, 100 жазылды ғой. Файл загружен дейді ғой. Өзі, ой, шығамыз. Бәрінен шығып кетеміз де. Мой файлы деп тұрады, мой файлға кіреміз. Память устройства download, и міне. Короче, сол. Короче, мінекей, достар, бағана пауза қойған себебім, бағана бір жақ, короче, бірдеңе болған, үстін кетіріп тастаймыз. Файлға кірдік, память устройства download, короче, Shadow Fight. Үстінен басасыздар, далее установить. Shadow Fight и жазылынады. Ал мен пауза қоямын дегендей, пауза қоямын мен. Мінекей, короче, әлі де жазылып жатыр. Бағанадан бері емес енді. Мен пауза қойғаным жаңа ғана, и осындай, короче, осындай шықты. Мен ар жақта дауыстар шығып жатса, кешіріңіздер. Мына жерде шоколад жеп алайын, короче, шоколад, шоколад. Мінекей, достар. Мен шықтым. Ол әлі жазылған жоқ, қазір жазылып қалар. Менде Майнкрафт бар, осындай. Free Fire бар дегендей. Уже 3 минут болыпты ғой түсіріп жатқанымызда. Міне, достар, жазылды. И, короче, сау болыңыздар. Сендермен бірге болған Ернар KZ, Нұр KZ. Давайте осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер, комментарий жазыңдар. Подписаться 50 подписаться және лайкты 100 қылайық, достар. Сау болыңдар, достар. Сендермен бірге болған тағы да бағана айтқан екі біздің ютуберіміз Ерко KZ, яғни Ернар KZ және Нұр KZ. Сау саламатта болыңыздар.